14 күннің ішінде автокөлікпен саяхат жасап үлгеру мүмкін бе? Онымен қоса автосаяхаттың нәтижесі ретінде деректі фильм жасап, авторлық бағдарлама түсіретін журналистерге қалай қарайсыз? Мұның бәрі мүмкін екеніне көз жеткізгіңіз келеді ме? Онда «Ұлы жібек жолы бойымен» деп аталатын жоба туралы әріптесінің дайындаған бейнематериалына назар салыңыздар. Бір топ қазақстандық жиһангез 14 күннің ішінде Самарқанд, Бұқара, Хиуа және өзге де Өзбекстанның ежелгі қалаларын саяхаттап шығады. Ұлы жібек жолы бойымен атты жоба қатысушыларының алдына қойған жоспары осындай. Автокөлікті тізгіндеп саяхатқа аттанатындардың қатарында танымал блогер, жас бизнесмен және екі журналист бар. Медиа экспедицияның қатысушысы Әлібек Бегалиновтың айтуы бойынша, бұл жоба оңтүстік Қазақстан мен Өзбекстан аймағының ежелгі тарихи орындарын дәріптеу болып табылады. Біз қазақстандықтарға Өзбекстан мен Қазақстан мәдениетінің ортақ қырлары көп екенін көрсеттік. Келеді. Сонымен қатар жібек жолының бұрынғы замандағы және қазіргі шақтағы артықшылықтарын жіпке тізіп кеткіміз келеді. Шекараларды ашып, мемлекеттеріміз арасындағы мәдени көпірді нығайтқымыз келеді. Онымен қоса қазақстандықтар мен өзбекстандықтар елдерімізге жиі саяхаттағанын қалаймыз. Мәдениетаралық диалогты нығайтып, ұлы жібек жолының елдерді біріктірген ортақ тарихын жастарға жеткізу жобаның айқын мақсаттарының бірі. Саяхат Самарқандтан бастау алып, қандастарымыз көп шоғырланған Нүкіс қаласында аяқталмақ. Жолдың жалпы қашықтығы шамамен 5000 километрді құрайды. Мұндай қашықтықты еңсеріп, заңдары қатал елге саяхаттау кезінде біршама жайтты алдын ала ескерген жөн. Өзбекстан жабық мемлекет, алайда бұған қарамастан біздің саяхатымыз сәтті болайын деп тұр. Өзбекстан Республикасының туризм министрлігімен, сыртқы істер министрлігімен келісіп қойдық. Турист ретінде баратын болсаңыз, бұл аса қатты қиындық тудырмайды. Алайда журналист үшін аккредитациядан өту керек. Себебі түсірілім немесе сұхбат жүргізіп, сәйкес рұқсатыңыз болмаса, сізді жауапкершілікке тартып, айыппұл төлеткізеді. Бұл саяхатқа аттанатындардың қатарында 4 баланың анасы нәзік жанды Мадина Ашилова да бар. Сәбилерінің кішкентай болғанына қарамастан, журналист әрі философия ғылымдарының докторы ел көріп, жер танып, рухани баюға қызығушылығының зор екенін айтады. Бұрымды саяхатының барысы жөнінде монография жазып, деректі фильм түсіруге де дайын көрінеді. Моя задача как исследователь. Ғалым зерттеуші ретінде менің міндетім ежелгі қалаларға барып материал жинап, солардың негізінде ғылыми танымдық фильмдер шығару. Онымен қоса ұлы жібек жолының біздің мәдениетіміз бен тарихымызға ықпалы және оның қайта өркендеу елдеріміздің болашағына әсерін монография ретінде жазуды мақсат етіп отырмын. Себебі Қытай, Қазақстан және Өзбекстан қолға алған бұл бастаманың болашағы зор. Автошеруге қолдау көрсетіп, саяхатшылардың жолға кететін шығыны мен жанармайын өз мойнына алған демеушілер де табылды. Автошеру өтетін елдердің тұрғындары, яғни Ресей, Өзбекстан және Қазақстанның азаматтары саяхат өтетін әсем жерлер туралы біраз мағлұмат білгенін қалаймыз. Бұл жобадан кейін мемлекеттердің тарихы, даму кезеңдеріндегі маңызды оқиғалармен таныс болып, шабыттанып, туристердің өздері саяхатқа шығуға құлшыныс танытқанын күтеміз. Автошеру ендігі аптада бастау алмақ. Саяхатшыларға ақ жол тілейміз. Жадыра Жолдыбаева, Бекболат Алимқұлов, Headliner.